Индонезияның Джакарта қаласында өткен Паралимпиадалық Азия ойындарында жалпы командалық есепте 13-ші орынды еленген спортшыларымыз елге оралып жатыр. Алматы әуежайында жеңімпаздарды жанкүйерлері туыстарымен достары қошеметпен қарсы алды. Волейболшыларымыз тұңғыш рет Паралимпиада ойындарында қола жүлдеге қол жеткізді. Әрине, дүбірлі додаға 43 мемлекеттен 3,5 мыңнан астам спортшы қатысқандығын ескерсек, бұл зор жетістік. Жалпы командалық спорт түрлерінен Паралимпиада ойындарына тек волейбол құрамасы барып жүлделі болды. Бас жүлдені Қытай құрамасын ұтқан ирандықтар еншілеген, ал Қазақстан құрамасы қола жүлде үшін кездесуде 3-0 есебімен Ирак волейболшыларынан басым түсті. Біздің алға мақсатымыз жалпы үштікке кіру болған. Енді бұйырған осы 3-ші орын. Аллаға шүкір, қазақ еліне рахмет, осылай құрметтеп қарсы алып отырған. Және ата кететін осы биыл бізде осы Қазспорт телеарнасы осы біздерді пара спортшыларды тікелей эфирде көрсеткен, сол кісілерге де алғысымыз шексіз.